Рухани жаңғыру идеясы алаш қайраткерлері мұратының заңды жалғасы. Астанада бас қосқан ғалымдар осылай деді. Алаш арыстары қазақтың ұлттық салт санасын мәдениетін жаңғыртуды көздеді. Ал қазіргі рухани бастамалар сол игі дәстүрдің үзілмегендігінің сабақтастығын көрсетеді. 20-шы ғасырдың басында ұлт зиялылары қазақтың жазу емлесі мен әдеби тілін, мектебі мен оқулығын, баспасөзін, жалпы қазақ мәдениетінің іргетасын қалап кетті. Ендігі міндет сол рухани тінді үзіп алмай кейінге үлгеті. Рухани жаңғырудың ең басты мақсаты қазақтың төл мәдениетін, төл руханиятын байыту. Оны әркім өзінен бастасын, өзінің аты жөнін жөндесін. Қазақтың аты жөні Офьев деген мен айтылмайды. Ұлы латын әліпбиінің ең басты мақсаты қазақтың төл руханиятына жат мысалы сөздерден құтылу. Ол айтқанда паразит сөздерден құтылу. Қазақтың төл тілін қайта жаңғырту.